Алматы-Қапшағай ақылы жолымен жүру үшін ақша төлеуден қашқан жүргізушілердің әрекеті сол маңдағы ауыл жұртының ашуын туғызуда. 100-200 теңгелерін шығармау үшін жүргізушілер жаппай ауыл ішімен өтетін болған. Алматы облысындағы Жаңаталап ауылы тұрғындары жүк көліктерінің ауыл ішіндегі жолды тас талқан қылатын болды деп наразылық білдіріп отыр. Онсыз да ойдым-ойдым болған көшелермен бөтен көлік жүрмеу үшін жергілікті биліктен бір тосқауыл қоюын сұрайды. Алматы-Қапшағай жолы ақылы болғалы Жаңаталап ауылы тұрғындарының мазасы қашқан. Себебі содан бері елді мекен көшелерінде әрі-бері зулаған көлік көбейіпті. Әсіресе жүк машиналары қаптап өтеді. Әрі олар күні-түні тоқтамайды, дейді жұрт. Күнде 100 машина, одан да көп шығар, үлкен большой груз машиналар тасиды. Олар ақша төлемейміз деп, Жаңаталаптың үстімен өтеді. 25 тонна, 30, 35, 40 тонна, 50 тоннаға дейін жүріп жатыр мынау машиналар. Соның арқасымен түрлі-түрлі оқиғалар болып жатыр. Перегруз бен машиналар, темір шыдай алмағаннан кейін дөңгелектер жарылып, атылып шығып кетіп, адамдардың үйлеріне кіріп жатыр. Содан бері ауылдағылар үшін тақтайдай тегіс жолда арман болды. Өйткені қаптаған көлікке шыдас бермеген көшенің шырық тесігі шығып жатыр. Жұрт мектепке баратын бұғанасы қатпаған балалар үшін де қатты алаңдаймыз, дейді. Олардың айтуынша жүйткіген машиналар мұндағы белгіленген жылдамдыққа бағынбайды екен. Дети ходят. Балаларымыз осы орталық жолмен мектепке барады. Олардың жағдайына алаңдаймын. Шырық тесікке құлап машинаның астында қалмасына кім кепіл? 100-200 теңгелерін қимай ақылы жолдан қашып ауыл ішіндегі тегін көшемен өтетіндерге ешкім тыйым сала алмай отыр. Ал әкімдіктегілер әзірге жағдайды тек бақылауымен отыр екен. Бұл жолдың бәрі облысқа қарайтын жол. Бұл мәселе біздің бақылауымызда тұр. Оны қарастырып жатырмыз қазір. Енді ол бәрі өзіміздің бүткіл Қазақстанның жері болғаннан кейін шлагбаум қойып бір жауып тастамайсыз. Сол жерге бір знактарын қойып, камерасын қойып, сондай өзіміздің инспекция кішкене дежурить етіп, кәдімгідей бір қалпына келтіреміз деп ойлаймын. Бірақ ол жұмыс бәрі бақылауда. Ал Қараша халықтың талабы әрі-бері зулаған жүк көліктерінің бұл жермен жүруіне тосқауыл қою. Жұрт билік өкілдері тез арада шара қолданбаса, оны өзіміз жауып тастаймыз деп тарқасты. Салтанат Шырынхан, Жақсылық Тілепберген, КТК, Алматы облысы.